андай мусор жасай алмайды. Біреуі есік алдында құлайды, кір жуып жатқанда анасы түсінбейді, мыналар қалай болды көршілер. Сонымен деген скорый, скорый шақырды. Не істеді, ана үйде ойнады. Маржан есен, мен дәрі бердім машине, кішкентай дәрі, қандай дәрі мынандай. Қараса пачка ішіндегі 20 таблетка жоқ, бәрін алар шығып. Сол атам тірі, арыппай, қолына таяғын ұстап алып, мені қуалағаны есімде, жылап тұрып, шыңғырып, мысалы бүкіл көшені айналып, ана балалар тірі қалғанда сол кезде Алла тағалаға рахмет, шыны керек. Сол бір нәрсе болып, бір жағдай болып қалған кезде, әрине мен оны өзім кешірмес едім. Сондай өте жаман бұзық. Кешіріңіз. Бұзық жаман қыз болған мен. Қай жаста едіңіз ол кезде? Бір 7 жас шығар, 6-7 жас. Ой, бұл жағдай есіме түсіп кетті. Бойыңызда қандай кемшіліктерден арылғыңыз келеді? Мен де постоянно осындай позитивта жүремін, оталып жүремін. Хотя мен энерджайзер деп достарым айтады ғой. Дюрасел батарейка бітпейді осы деп отырмайды деп. Сонымен қатар бір сәттер болады, ерініп кетемін, еріншек болып қаламын. Мен бір апта үйден шықпаймын, мысалы қазіргі уақытта мен бір аптада үйдемін. Мадина Садуақасова, сіздің досыңыз айтпақшы, мен үй шаруасына өте шорқақпын, үйіме бір бомба түскендей сондай жағдайда болады деп. Мен де ондаймын. Кімнен қателік кетті деп ойлап отырмын қазір? Сіз жақсы жары бола алмадыңыз ба? Бола алдым. Ол әлімге дейін өз айтады. Сен жақсы анасың, сен жақсы жарсың, сен талантты әншісің, барлық жағынан сен кереметсің деп өз айтады әлімге дейін. Сіздің шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болады? Соңғы әндерім бірі тек алға деп. Сөздерін шығарған Ринат Саидов. Тіршілік қайнап тұрса, көңілің сайрап тұрса, жасанып жайнап тұрса, дала сөндірме шаңырымды, жазғырма тағдырымды, бақытқа әр күніңді, бала деген. Өте сондай позитивтік, сондай ұйықтаватқан адамды оят жүретін ән, осы әнге бейнеклип түсіретін ойым бар. Мен ішкі дүниемді, мен қандаймын соны бейнелегім келеді, көрсетім келеді көрермендерге. Ол жаңағы диванда отырып, ұзын кірпік жабыстырып алып, мүсін болып, жаңағы шаш жай жеріп, модель болып, клип жаңағы түсіру ол менің стилім емес, мүлдем. Менің стилім ол жаңағы өмір сүретін, ол жаңағы орында скамейкада отырған кемпір таяғын лақтыр салып тұрып алып билейтін. Жаңағы бір сюжеттер болса екен деп қалаймын. Бейне таспа шығару. Киноға түсуге, бағдарлама жүргізуге, спорттық шараларға қатысуға, реалити шоуларға қатысуға. Шоуларды жүргізу мен қолымнан келер еді. Ұсыныс түскен жоқ, иә? Ұсыныс болмаған, бірақ кинода түсу ұсыныс болды. Осы Астана қаласына көшер алдында «Конопля» деген бір киноға мен медсестра роліне шақырды. Мен киноға түсе, мен ойлаймын бір комедийный рольдер ойнау керек. Мен үлкен жанақылайтысым болады. Кумирым бар, актер Луи де Фенес, француз актері. Вот Луи де Фенес және мен бірімізге ұқсайтын сияқтымыз. Құлықтарымызды, мінезімізді. Сонда да бір сол комический рөлді ойнағанды қалайтын. Болашақта ұсыныс түсіп жатса, міндетті түрде, иә, бастадыңыз. Уақыт жоқ деген сылтау сізде жоқ? Жоқ. Бәрін жеткізесіз? Бәрін жеткіземін. Қай дизайнерлермен жұмыс жасайсыз біздің Қазақстанда? Мен қазір көптеген дизайнермен жұмыс істеймін, бірақ олардың аттарын айтып, приоритетім деп тұрған жоқ. Өзіңіз тікпейсіз, иә? Өзім тікпеймін. Мысалы біреу айтады ғой, аяғым қысқа, басым үлкен, бір иығым былай. Сол жағын бәрін білемін, өзімнің кемшіліктерімді бәрін білемін бойымда. Әрине бойым кішкентай болғандықтан мүмкіндігімше жаңағы ұзартуға тырысамын. Бір шетінен келіпті маған айтып жатады, осы Эдит Пиафты, Мэрилин Монро, барлығы кішкентай әйелдер болған. Яғни не скрывали этого, жасырған жоқ. Сен неге жасыру керексің? Сен қандайсың, сондай болу керексің деп айтады. Бір шетінен ол дұрыс, сондықтан да мен жасырғым келмейді бір шетінен. Қандаймын мен, сондай болғым келеді. Сақтанда да, өмірде де. Өзіңіздің жастығыңызды, әдемілігіңізді сақтап қалу үшін қандай қадамдарға барасыз? Мен косметологқа көп барам. Соңғы бір жыл болды. Косметологтан шықпаймын деп айтсам болады, өйткені адам өскен сайын, қартайған сайын енді. Жасыңыз қаншада қазір? 34-тем. Адам деген өз-өзіне қарау керек, күту керек. Сіздің ойыңызша отбасын құруға қай жас ыңғайлы? 23-25. Сіз қай жаста шықтыңыз? 27-де.
Сон өзіне ерте күйге шықтым ба деп ойландым. Сол сәтте. Алда не күтіп тұрған білмейміз ғой, е? Күндердің күнде адам аяғы баспайтын аралда жалғыз қалып қойдыңыз делік. Не істейсіз күн көріс үшін? Аман қалу үшін ешкім жоқ қасыңызда. Мен біріншін тамақ іздеймін. Қолдан бір пышақ сияқты бір нәрсе жасайтын шығар, білмеймін, балық аулаймын. Ертесіне үміттенем, корабль келіп қала ма деген нәрсе болады. Көк қағаз адамды бақыт ете ала ма? Ақша. Ете ала ма? Ете алады. Бірақ бақыт ақшада емес. Тек қана денсаулықта. Қандай киноларды жақсы көресіз, қандай кітапты оқисыз? Қай жанр? Қазір мен бір кітап оқи бастадым, Владимир Синельников деген психолог, адамды өз-өзін дамыту, жетелейтін өнерде бекке шындарға алып келетін сондай адаммен жұмыс істейтін кітап. Сондай психологиялық кітаптарды оқыған ұнатам. Және де қай жанрдағы киноларды? Бір сүйіп көретін, үнемі жалықпай көретін кино бар? Трейлер, фильм ужасов ұнайды. Өте қызықты, бір достарыңыздың таңдауға барамыз ғой. Ужасқа бармай қойшы, пожалуйста, жалмайды ғой. Мен айтам, наоборот, қызық қой. Өйткені ужаста бір не бар, напряжение. Адам сондай бір қалай айтсам болады. Білмеймін, өзіме ұнайды. Трейлерлер. Қанша пайызға таланттысыз? 75 деп ойлаймын. 80-ге жоқ. Өзіңізді қанша пайызға жақсы көресіз? 95% жақсы көремін. Сұлулардың арасында байқау болса, өзіңізге қандай орын берер едіңіз? Енді үштікке кірмеймін деп ойлаймын мен оны, точно айтамын. Өйткені мен өзім сұлу деп айтамын, бірақ мен бір тартымды адамға, бір қасиеттерім, бір тартымды, бір қылықтарым бар. Ол қалай айтсам болады, сыпайы дей ма, ондайларым бар мен білемін, бірақ мен өзім сұлу деп айтпаймын. Сұлу деп есептемеймін. Және де қалай айтсам болады, сұлу әйел және де сұлу